Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасының шарапатын солтүстік қазақстандық кәсіпкерлер айқын сезінуде. 2013 жылы «Черная кошка» кафесі жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 14%-дық үстемақымен 5 жылға 8 миллион теңгенің несиесін алған. Қомақты қаржының 7%-ын мемлекет өтемек. Осы арқылы мекеме дайын тағамды тұтынушыға жеткізу қызметін енгізіпті. Тақырыпты тілшіміз жалғастырсын. 2013 жылы жеке кәсіпкер Сайран Хамзин бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы доставка кезет атты жобаны іске қосқан. Ол бойынша облыс орталығының кез келген тұрғыны үйінен шықпай-ақ ыстық тағамдарға тапсырыс бере алады. Компания басшылығының айтуынша аталмыш бағдарлама кәсібінің кең қанат жаюына жол ашқан екен. Участниками дорожной карты бизнеса. Біз бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы өткен жылы банктен 14%-дық үстемақымен 5 жылға 8 миллион теңгенің несиесін рәсімдедік. Осылайша жаңадан доставка кезет жобасын іске қостық. Алғашында ыстық тағамдар мен салаттарды жеткізіп отырдық. Кейін өнімдеріміздің санын ұлғайтып, суши мен роллиді жеткізуді қолға алдық. Біздің тамақ түрлері қалалықтардың жоғары сұранысына ие. Көбіне петропавлдықтар нан шелпекке жиі тапсырыс береді. Тәтті пиццаны мына жерде әзірлейді. Қазір пиццерист маман жартылай дайын тағамды арнайы пешке салып, 350 градус ыстықта пісіруде. Бар болғаны 10-15 минуттың ішінде шелпек дайын болады. Пиццерист Мария Давыденко қазір білікті пицца жасаушылардың қатарында. Жұмысқа тұрмас бұрын әуелде бір ай бойына білікті пицца жасаушы маманнан үйренсе керек. Одан соң емтиханды сәтті тапсырып, жұмысқа қабылданыпты. Работа здесь недавно. Менің осы мекемеде еңбек етіп жүргеніме бір жылға таяп қалды. Нан шелпекті әзірлеу алғашында қиынға соғатын. Кейін жүре келе пицца жасаудың қыр-сырын меңгеріп алдым. Тапсырыс жиі келіп тұрады. Жұмыс кестесі өзіме ұнайды. Кейін дайын пиццаны мекеме қызметкерлері тапсырыс берушілерге тез арада жеткізеді. Жалпы серіктестік мемлекеттен алынған 8 миллион теңгеге ғимараттың ішін жөндеп, 15 түрлі нан шелпек даярлауға арналған су жаңа германдық қондырғыларды сатып алған. Біз мемлекет арқылы берілген қаржыға сағатына 250 кг тамақ пісіретін электр пешін, пицца қондырғысын, қамыр бұлғауыш, жұмыс үстелі мен тоңазытқыштар, күріш пісіргішті сатып алдық. Осының арқасында өзіміздің мекемемізді толықтай нан тоқаш өнімдерімен қамтып отырмыз. Онымен қоса 6 адам тұрақты табыспен қамтылды. Жеке кәсіпкер Сайран Хамзин алдағы уақытта да бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы тағы да жеңілдетілген несие алып, кәсібін одан әрі ұлғайтпақ ойы бар. Табыстың кілтін тапқан деген осы болса керек. Бақсат Оқасов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.